Отандық ғалымдар өнертабыстарын өндіріске енгізе бастайды. Мемлекет ғылыми жобаларды коммерцияландыруға арнайы конкурс жариялап, ғылым мен бизнесті бір арнаға тоғыстырмақ. Яғни ғалымдар өз жобаларын дайындап, бизнес өкілдеріне ұсына алады. Тақырыптар пресі Майнұр Қуатқызы жалғастырады. Ғалымдардың өнер табыстары бір орында тұралап қалмас үшін оны бизнеске айналдыру қажет дейді мамандар. Әзірге арнайы ұйымдастырылған конкурсқа 40-тан астам ғылыми жоба келіп түскен. Солардың бірі Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің қан тамырлары патологиясы орталығының ғалымдары ұсынған құрылғы. Ол артериялық тамырлардың өткізгіштігін толық қалыпқа келтіруге қауқарлы. Емдеу әдісі де өзгеше. Қан түйінділген тамырды ашып қана қоймай, ондағы аурудың ізін де жоюға мүмкіндік бар дейді ғалым. Біз ойлап тапқан құрылғы сол тамырдың ішіндегі атеросклерозды бляшканы ертіп тазалаймыз. Маңызды ерекшелігі бір тамырға кірген кезде біз бірнеше тамырды тазалап шығуымызға мүмкіндік болады. Мәселен, жүректің бірінші тамырын тазалап шығуға болады. Аяқтың тамырдан тазалап шығуға болады. Бұл жолы ғалымдар медициналық, тағамдық және құрылыс саласына бағытталған ғылыми әзірлемелерді ұсынды. Отандық ғалымдардың мұндай жұмыстары елеусіз қалмайды. Бұған дейін мемлекет тарапынан қаржыландыруға арналған конкурстар 3 жылда бір рет жүргізілсе, енді олар жыл сайын өткізілетін болды. Сонымен қатар гранттардың жаңа түрлері енгізілді. Бұл көптеген ғылыми идеялардың жүзеге асуына жол ашпақ. Ғылыми әзірлемелерді өндіріске енгізу мақсатында, яғни ғылыми әзірлемелерді коммерцияландыру мақсатындағы грант биылдан бастап жыл сайын өткізу жоспарланып отыр. Бұл гранттың көлемі жалпы конкурсқа бөлінетін көлем жыл сайын арту жоспарланып отыр. Биылғы конкурсқа бөлінген грант сомасының көлемі 5,4 миллиард теңге. Бір жобаға ғылыми ұйым 300 миллион теңгеге дейін грантқа ие бола алады. Мамандар Қазақстандық ғылымның пайда әкелетініне сеніп отыр. Өйткені бұған дейін отандық ғалымдардың кейбір жұмысына шет елден қызығушылық танытқандар болған. Тіпті кейбір ғылыми тұрғыда дәлелденген өнімдер жүзеге асып экспортқа да жіберіліпті. Айнұр Қуатқызы, Асхат Қарақойшиев, хабар 24.